Көкшетауда жаңа балабақша ашылды. Мектепке дейінгі мекеме 240 орынға лайықталып салынған. Нысанның құрылысына жергілікті қазынадан 620 миллион теңге қаржы жұмсалыпты. Тәрбие ошағында балаларға 40 тәрбиеші қазақ және орыс тілінде тәлім беретін болды. Қазір мұнда 14 топ жұмыс істейді. Айта кетейік, балабақшада өзін-өзі тану кабинетімен қоса психолог пен логопед мамандар да бар. Мерекеге орай ашылған жаңа балабақша Көкшетаудағы жайлау шағын ауданының тұрғындары үшін үлкен сый болды. Өзім 2 жыл тосып едім, мінекей арманымыз орындап, өзім қуанып отырмын енді. Жағыз мен емес, ата-аналардың бәрі қуанып, осында келіп, мен концертін көріп, сол енді жақсылық болсын деймін. Тәуелсіз еліміз көркейе берсін мінекей. Осы мөлтек аудандағы ата-аналар қуанып қалды. Мұнда 300-ге жуық бала кезекте тұрған болатын. Енді міне бұл мәселе шешілді. Келесі жылы тағы бірнеше шағын ауданда балабақша ашуды жоспарлап отырмыз.